Арма ардақтығауым, өздеріңізбен бірге Салтанат Пердешқызы. Біздің бүгінгі кейіпкерді Иосиф Сталиннің өзі темір генерал деп атаған. Ұлы Отан соғыс кезінде Қазақтан, оның ішінде оңтүстік өңірден, одан қалды Орталық Азиядан шыққан жалғыз генерал. Қазақ батырларының арасында ерекше орны бар нар тұлға Сабыр Омарұлы Рахымов жайлы бүгінгі ұрпақ не біледі? Білмеймін. Сабыр Омарұлы отанның ұлтжанды, батыр ұланы. Ерекше ерлік иесі, әскери қайраткер. Ол бірден генерал атағын алмағаны айдан анық. 20 жасында ол әскерге жаңа шақырту алған жас бозбала еді. Ұлы Отан соғысына дейін бірнеше елдерде білім алып, еңбек етті. Талай шайқастарда батыр елдің ұрпағы екендігін бірнеше рет дәлелдеді. Әкесі ерте қайтыс болып, жас қалған Рахымовты шешесі Өзбекстанға алып кетеді. 1922 жылы әскер қатарына шақырылған. Бакудегі әскери училищені бітірісімен Самарқанд қаласындағы атты әскерлер дивизиясында взвод эскадрон командирі болды. 1925-27 жылдары Орта Азияда кеңес үкіметіне қарсы шыққандар мен қарсы күрестегі ерлігі үшін Қызыл Ту орденімен марапатталған. 1941 жылға дейін түрлі әскери мекемелерде қызмет істеді. Соғыс басталғанда полк, кейін дивизия қолбасшысы болды. 1941 жылы шілдеде жау қоршауын бұзып шыққандағы батылдығы үшін екінші рет Қызыл Ту орденімен марапатталып, полковник шенін алды. Оның дивизиясы Дондағы Ростовта, Кавказда ұрыс жүргізді. 1943 жылы Мәскеудегі бас штаб академиясына оқуға жіберілді. Академияны бітірген соң Белоруссияны, Польшаны азат етуге қатысты. Соғыс жылдары ол басқарған дивизияның жауынгерлік туына екі Қызыл Ту, Суворов және Кутузов ордендері тағылды. Рахымов Ленин 4 рет Қызыл Ту, Қызылы жұлдыз, екінші дәрежелі Суворов ордендермен, медальдермен марапатталған. Ол жөнінде генерал Рахымов атты көркем фильм түсірілді. Ел азаттығы үшін ол жанын салып күресті. Алайда әттең жеңіс туы желбіреген күнді көзі көрмеді. Аңсаған күнге бір жарым ай қалғанда қаһарлы ажалдың найзасына ілікті. Ол кезде майдангер небәрі 43 жаста еді. Ал биыл Сабыр ата Рахымовтың туғанына 115 жыл. Азияның арыстаны, темір генерал, қазақ батыры Сабыр Рахымов ерлігіне көпшіліктің берген бағасы осы. Жастайынан әскери саланы таңдап, 40-қа келгенде қырғын көтерген Сабырдың көрген қиындығы аз емес. Майдандағы ерлігін бүгінде дүйімел біледі. Ал батырдың өлгеннен кейінгі өмірі де таласқа толы. Өйткені қазығұрттың тумасын күн кешеге дейін көрші, өз ағамыз өзіміздікі деп келді. Бірақ шындық біреу. 1965 жылы Ташкент мемлекеттік университетінде оқыдым, механика математика факультетінде. Бүтін қазақтың жастарын жинап алып, айттық, бұл қазақ. Бәрім шешім қалды, 5 күнде қазақ шығарайық деп, іш болған жоқ. Біз нәйеті алдымен 5 күнде жасаймыз едік, одан кейін 5 жылда болатын болды, 50 жылдан кейін Сабыр қазақ зорға болды, қазір аталып жүр ғой. Өзі өлгеннен кейін 20 жылда кеңес одағының батыр атағы беріліп, 40 жылда қазақ деп танылған ерге қазір елімізде құрмет ерекше. Ірі қалалардың үлкен көшелеріне батыр есімі берілсе, облыс орталығындағы Жеңіс саябағында Сабырдың мүсіні тұр. Ал Шымкенттегі республикалық әскери мектеп қас батырдың атымен аталады. Бұны батырымызды дәріптегенде болашақ отан қорғаушыларға жаңағы ісі мен батырлығын жаңағы көрсетіп, болашақта осындай болмасаң да ұсақ бақ деп әскери балалар тәрбиелеу отқаннан кейін біліп өссін, қадірлесін, құрметтесін деген жағдай. Батыр ерлігін жас ұрпақ жадына ұялатқандар генерал Рахымов өмірінен сыр шертетін көрмені тамашалады. Одан аға буынның Сабыр жайлы айтқан салмақты ойларын тыңдады. Өздеріңіз білетіндей, киелі қазығұртта туған темір генералдың есімі Шымқаладағы Жасұлан мектеп-интернатына берілген. Батырдың 115 жылдық мерейтойында аталмыш мектептің шәкірттері қатысты. Жас сарбаздар өткір сөзді өлеңдер оқып, бізді ерекше сүйсінтіп еді. Батыр атаның ізін өздеріне өмірлік бағыт көрген ұландардың ұлтжандылығы ерекше тамсандырады. Біз дәл қазір кеңес одағының батыры Сабыр Омарұлы Рахымов атындағы Жасұлан мектебіндеміз. Мектепке әскери қайраткердің есімі 2003 жылы берілген. Мұнда 350 бала білім алады. Біз дәл қазір жас отан қорғаушыларының оқу барысымен, жалпы мектептің жұмыс барысымен жақынырақ танысатын боламыз. Жасландықтардың күн тәртібі таң қылаң берісімен осылай басталады. Олар осынау темір тәртіпке әбден дағдыланған.
Бұл әскери білім ордасынан түлеп ұшқан жастар бүгінде Сабыр Рахымов атындағы мектеп-интернаттың түлегі деген атты абыроймен алып жүр. Қазақстан қарулы күштерінде басқа да қорғаныс саласында 3000-нан аса қазір офицерлер мен әскери қызметшілер қызмет жасап жатыр. Сабыр атаның ерлігі мен өрлігін сап түзеген сарбаздар өздеріне мүлтіксіз үлгі тұтады. Бүгінде нар тұлғаның есімін ұлықтап, еске алу кешін жиі өткізіп тұрады. Бір айлық жоспар бойынша балалардың арасында оқу жаттығу, жаңа әскери пәндерден жарыстар өткізіліп жатыр. Дене шынықтыру пәндерінен осы шараға жаңағы эссе жазып, шығарма жазып, өлең тақпақ жазатын балалардың арасында да сондай кең ауқымды шаралар өткізді, концерттік бағдарламалар өткізді, туысқандары Қазығұрт ауданынан туыстары келіп, осы шараға қатысып, өздері көзайым болды. Оқу жаттығудан қолдары қалт етсе, мұндағы жеткіншектер кітап оқуға асығады. Дене дайындығы мен тәртіпті мықтап қолға алған олар білімді де соғырлым тереңдетсек дейді. 1941-1945 жылдардағы Ұлы Отан соғысы еліміздегі ерлік танытқан көптеген батырлардың атын шығарды. Бұл соғыс өткен ғасырда болғанымен, әлі де соғыстың белгісіз беттері зерттеліп келеді. Соның бірі Кеңес одағының батыры Сабыр Рахымов. Ол Ұлы Отан соғысында Орта Азиядан шыққан тұңғыш генерал. Бірақ кеңес заманында батырымыз өзбек ұлтының азаматы ретінде дәріптеліп келеді. Уақыт өте келе Сабыр Рахымовтың қазақ жерінде туылғандығы, оның ұлты өзбек емес, қазақ екендігі нақты дәлелденді. Мектепте кеңес одағының батырына арналған мұражай да бар. Мұндағы жәдігерлер батырдың жүріп өткен жолы ерлігі жайлы сыр шертеді. Сабыр Рахымовтың мына жерде ерлік жолдары бейнеленген. Сосын осы мектебіміз мына жерде мектептің жаңағы жетістіктері, алған білімдері, дипломдар, марапат қағаздары. Мына мектебімізге 30 жыл толды. Соған арналған құрмет грамотасы. Мына мектебіміздің жетістіктері, Сабыр Рахымов туралы фотосуреттер, ескертпелер, мына жерде ерлік майданда болған жерлері, Сабыр Рахымовтың әйелі Құралай апамыз мына жерде, мына ұлы, қызы, мына да сол Сабыр Рахымовтың ерлік жолдары бейнеленген мына жерде, наградалары мінекей, ерліктің аты өшпес деген тақырыптарына Сабыр Рахымов атамыздың өмір жолы бейнеленген, қай жерден туылып өскен, мектеп соғыстың артындағы мектеп бейнеленген. Мына жерде Сабыр Рахымов атамыз ұрыс даласында бейнеленген. Біз мұнда Сабыр атаның 115 жылдық мерейтойында бізді өлеңдерімен сүйсінген жасландарды да кездестірдік. Әрине, мұндай мүмкіндікті жібермей тағы бір рет құлақ құрышын қандырған едік. Толғағанда қаһарман Сабыр жайлы тұлғасына бір теңеу табылмайды. Қазығұрттың шыңы ол күн сүйетін, шыңда ғана ұлылықтан жаңылмайды. Батырлар аз қазақта бар істекті, сондықтан қазағаты алыс кетті. Дүр генерал Сабырдың ерлігімен шатырлатты, найзағай боп бағыс көкті. Генерал майор шеніне шен жеткен даңқты бабамыздың мектебінде оқыған мақаншының болашақтағы ең басты мақсатым, яғни армандарымның бірі осы Сабыр Омарұлы Рахымов бабамыздай генерал шеніне шен жету. Болмасаң да құсап бақ, біз отанымызды, сіз бен бізді қорғағалы тұрған ұландарға ерлігі бір ғасырға жететін темір генералдың батырлығын тілейміз. Ақындар елдік үшін жану керек, тарихқа өлеңменен бару бөлек, кеңестер одағының қаһарманын Сабырды қалың қазақ тану керек. Қазақ маңдайына біткен біртуар азаматтың рухын біз мәңгілік асқақтап өтеміз. Сабыр Рахымов қазақтың маңдайына біткен мақтанышы. Сондықтан тау тұлғаның биылғы мерейтойы бәріміз үшін мереке. Осы орайда біз соғыста ерлік көрсеткен бірқатар ардагерлерімізді мерейтойларымен құттықтағымыз келеді. Оның ішінде Шымкент қаласында тұратын Тищенко Павел Степанұлы, Макаров Николай аталарды, Түркістан қаласында тұратын Ташметов Ергеш атайды, Мақтарал ауданында тұратын Байымбетова Ақбота әже, Ибраимов Сыздық, Мақсутов Бектас атайларды құттықтаймыз.
мың жасаңыздар, ардақты ардагерлер. Қалған